Қазақ тілі мазақ тілі болмау керек. Заңдар мен заң жобаларының басқа да құқықтық құжаттардың қазақшасы әлі де ақсап жатыр. Оны оңалту үшін жүйелі жұмыс пен бұқараның ынтасы қажет. Бұл тақырып Әділет министрлігінде өткен жиынның өзегі болды. Айта кету керек, жиын бастан аяқ қазақ тілінде өтті. Шараға барлық саланың қызметкерлері қатысты. Мәжіліс депутаты Оразкөл Асанғазы құжаттардың қазақшасын бірізге салу үшін заң шығару институтын тек президентке бағынатын дербес мекеме етіп лингвистикалық орталықтың құзыретін арттыруды ұсынды. Мемлекеттік мекемелердегі ресми жиындар мен жазылатын қағаздар құрғанда 50% қазақша болу керек деген ұсыныстар да айтылды. Осы күнге дейін екі ғана заң жобасы қазақ тілінде дайындалған. Қазақстан Республикасының парламентіне заң жобасы ретінде екі жоба ғана енгізілді. Сол кезінде 20 жыл тарихта. А оның алдында бірқатар жобалар талпыныс жасалды, бірақ өкінішке орай тек қана осы екі заң жобасы ғана енгізілді. Балалардың құқығын қорғау туралы және көші-қон туралы. Министрлікте 1000 адам істесе, 700-і қазақша жазатын адам болды. Соған оқытуымыз керек, соған мәжбүрлеуіміз керек, соған ынталандыруымыз керек. Мысалы, үкіметтің қаулысы бар, қазақ тілінде құжат жазған адамға 30%-ға шейін төлеу керек. Қай министрлік төлеп жатыр? Кім сұрап жатыр? Я болмаса, уақыт беріп оқытып жатырмыз, пәлен миллиард төлеп. Ал енді осыны сен тесттен өте алмадың, сенің айлық жалағың, я болмаса, қызметің төмендеді деген қай министрлікте бар?